жалығашым. Bir alada olamanatım, tәтті тілек шапағатым, өздеріңді әнге қосқан әкелік бұл махаббатым. Айдана, айлана, келші, келші жаныма. Құтты болсын қадамдарың, тәй-тәй башы тағыда. Қасбасын, құламасын, қатар жүріп араласын, күн мен айын бірге өсіп, ақ жолынан айырмасын. Арманымды асыл еткел, өмір маған ғашық еткел, жаратқанға шүкір Алла өздеріңді нәсіп еткен. Айдана, айлана, келші, келші жаныма. Құтты болсын қадамдарың, тәй-тәй башы тағыда. Айдана, айлана, келші, келші жаныма. Құтты болсын қадамдарың, тәй-тәй башы тағыда. Айдана, айлана, келші, келші жаныма. Құтты болсын қадамдарың, тәй-тәй башы тағыда. Тәй-тәй башы тағыда. Сол кесетті ақ материалдар дайын ғой. Ана құрметті қонақтар, бүгін міне құрметті жерлестер, құрметті алыстан келген қонақтарымыз, құрметті бұландылықтар, міне бүгін бұландының таудаласы дүрсілгініп, 80 көлі тереңінен тебіренген күн деп айтсақ артық болмас. Бүгінгі күні Жансейіт пен Қуаныштың шаңырағында үлкен қуаныш болып отыр. Осыдан бір жыл бұрын дүниеге келген, іңгәләк берген екі сәбие Айдана мен Айлана көзді ашып жұмғанша бір жасқа толып қалды. Ардақты ағайын. Шапалақ қайда? Бір жасқа толып қалды. Сондықтан бүгінгі қуаныш иелері, кәшелек толып қалды. Шапалақ қайда? Мынау айтады ғой, үш қыз тәрбиеленсең, жаңағы жұмаққа барасың деп. Жансейіт жұмақтың бейбіт залына барады аларыз. Опа! О, кәмбитке қарап тұр. Абы әжесінің қолында кәмбитке қарап тұр. Шамырақтап қойып берсіңдер. Екі жас екі кішкентай қызымыздың тұсауы кесілді. Екі жас қызымызға осындай бір қазақтың жақсы рәсімі, салты тұсау кесіп қойып жатыр. Айтарымыз, тілегіміз бәрі де осы екі жастың өмірге басқан қадамдары құтты болсын. Өмір жастары ұзақ болсын.
Mına Jансейіт пен Қуаныш айналайын келіндер, осылардың қызығын көретін Алла сендерге жас берсін. Осы қыздарымды жаңағы асап айтып отыр ғой, 3 қызды өсіп, тәрбиелеп, балалыққа жеткізген адамның орны жайы пештеді. Ол деген сөз айналайын өте бір керемет айтқан нәрсе. Айтап келеміз ниетіміз, 2 жасымыз, қыздарымыздың қадам, басқа қадамдары құтты болсын, өмірлері ұзақ болсын. Мына біз сол жауырғаннан келіп отырмыз. Мына Жансейіттің мамасына, папасын жақсы білемін мен. Үздік жешеміздің қолынан талай дәрт атқанымыз, нәкемді көрдік. Айтап тілегім қыздары сол әжесінің жолын беремесін, әжесінде болса, ол сондай бір жақсы адам еді. Сондай жақсы кісі. Ал сол жолын берсін, өміресі ұзақ болсын, аумин, ниетіміз қабыл болсын. Мына енді құрметті қонақтар, орнымызда тұрайық. Мына енді Айдана мен Айланада Жансейіт Түкібаев, сөзін жалған Жайнарбек Заңдыбай және Серік ағасы келіп отыр. Дуғылшыға таппайық, Түкібаев. Серік Түкібаев мінекей, Қызылордадан келіп отыр. Дуғылшыға таппайық, сөзін жазған осында. Ал ендеше соны орындап беретін папасы Жансейіт ортада билейтін қайда біздің? Анеля қайда? Анеля билейді. Папасы білім айтады. Сол өзінің арнап, 2 кішкентай періштеге арнап отыр ендеше. Дуғылшыға қошеметтеп, осы жерде бәріміз қол соғып, сол әнге билеп, композиторларды ортаға шақырып шапалақтап қойсақ кетеді. Шапалақ! Ортада Жансейіт Түкібаев, композитор, 2 қос періштесіне арнап жазған әні. Arılmaz, жаратушы жарылқасын, жүрегімді мекен еткен қос періште қарлығашы. Ғырыладың амалатын, тәтті тілек шапағатын, өздеріңді әнге қосқан әкеліп бұл махаббат. Айдана, айбана, кешір жаныма. Бата берген ағамыз ортаға шақырамыз. Келіңіз. Бата берген ағамыз. Жансейіт, табыс етті. Ағамыз. Подружка, не Джакин, подружка, досу, мне сколько лет дружим с Солонцавым Дескозном, потому что вообще екі адам должен біреу енді опция келе алмады бүгін. Сосын Айгүлге подружка моя екі қызыма сұрауын Дескозды, бір адамға Дескозды. Сол сен сақылда әдемі қызым болсын, шустрый болсын, бірақ ұрысқақ болмасын. Все твои хорошие черты, чтобы мои дочери были. Да, немножко небольшой подарок есть для тебя. Так, кішкентай болса, үлкен болса, внимание. Ну и это внимание. Шапалақ қадырақ. Ya kelgen adam koyup kelmegen özlendi keşke. Kelmegen oldu ya. Konaklar Sarı elinden, Jırı elinden gelip otkan konaklarımız var. Sarı elinin tuğmaları var. Soğuktan sizlerge yandan gelesi tamaşa. Бүгінгі тойды осы тамаша әнмен бастағым келіп отыр. Шаншы қалдаяқтың әні сыр сұлуы. Сәуле бұл ойынан жатқандай суда көзіңнің ерге жарқылы. Аңсаса сырын тербеп жүрегімді өзіңнен күлпалын айналсын. Жайқалған ақ күрішің
Енді біздің қуаныш екеуміздің дайындаған подаркымыз бар, соны тапсырып етейік. Тапсырып жіберейік. Кішкентай сыйлығымыз бар дайындаған. $20 000. Шапка мен мамкама тоже кішкентай сыйлық, мынандай шапка бер. Больницаға барды, келді. Мамка екеуі постоянно мен қасында болды. Солардың еңбектерін. Кішкентай сыйлық бар. Келіндеріңізіне келісті, ұлдарыңыз ұлықты деп есептейміз. Қыздарыңыз қылықты деп есептейміз осындай. Қылықты кішкентай қыздарыңыз өсіресіз сіздерді. Шымылықтарыңыз қайда? Елбасы Нұрсұлтан отаны Қазақстан сөзін жазған серік ағамыз. Құрметті мінекей қонағымыз бар, құрметті нағашылар, бүгінгі кез сіздер үшін сондықтан бір тамаша. Түсір, 26 тағылар біледі ғой, 26 ауылда. Директе саламыз олар қасақ. Бәрі көріп. Камера қойы. Анда қара. Привет те. Бана жатпаған ел. Бір жас тойы, неткен шіркін ғажабат, береке ғой, думан ғой бұл ғаламат. Осы тойдың құрметіне ендеше соғайықшы қане ду қол, шабалақ. Қуаныш, сенің әке-шешеңе көп рахмет, көп жәрдем беріп жатыр. Әрқашан енді жақын жердегілер жәрдем береді ғой, енді қай жерде болса да алыстан келген кезде анда-санда бір келгенде қонақ болып кетеді сәкеңдер. Енді сіздерге көп рахмет жаман. Енді әрқашан балаларым жақсы күндерді кездеп, мынандай тұсауызда әнелдің тұсауын кестік, бүгін Айдана мен Айдананың тұсауын кесіп жатырмыз. Мен не деймін енді, балалар қыз деген жақсы ғой.
Енді бір сүндет тойда болсам деп армандаймын да енді. Соған жете берейік. Құтты қайырлы болсын. Бәрілеріңізде жақсы той болады. Келіңіздер. Мынау сіздердің қамажайларыңызды түсінбей қалды, шыны керек. Бұрын апаларымыз қамажай билегенде отыра қалып, шаштарын тарап, айнаға қарап сіздер дүкен аралап жүргендей болдыңыздар. Ал енді біздің қара жорғаның куәсі болыңыздар. Ал аға, ерлердің намысы өздеріңіздің қолдарыңызда, біз сіздерге сенгеннен кейін билетейік деп тұрмыз. Ал ендеше, сіздер қара жорға емес қызыл өрт билеп жүргендей болдыңыздар. Келіңіздер ағалар, кәне мына жаққа келіп алыңыздар. Шіркін, мынау атам қазақтың қара жорғаларыңызды білсе, еңіреп тұрып жылаймай кім білсін, ә? Мынау біздің қара жорға бұрын қызыл кітапқа еніп кеткен. Сіздер оны тағы да кіргіздіңіздер қызыл кітапқа. Өзгеріс қазақтың қара домбырасына тағы бір рет қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Күміс көмей жезқазған жігіттеріміз қалай екен, қазақтың қара домбырасына? Бұл Біржан Салдың ақан сіздердің өнерін жалғап жүрген жігіттеріміз. Құрметті тойшыл қауым, сіздер бүгіннен бастап сәби жұрттың сәулесін өшіріп, Голливудтың жіберіп жатқан киноларын көрмейсіздер. Сіздер бүгіннен бастап қазақтың төл туындысы, төл киноларының тұсаукесінен соны көресіздер. Ендеше барлықтарыңыз қуанышым сыйлаған жаным менің. Жаным өзіңсің, жүрегіме жақын жүргейсің. Сенсіз мағаным жоқтығын мен қалған білгейсің. Жансейіт қуаныш, бүгін жаңа сіздер жиналғанда мен айтып отырмын, бір ойлап қуаныш жағынан болады деп. Мен айтып отырмын, қуаныш енді менің екі шығызымен бірге оққан. Бірақ та мен Жансейіт жағынан едім. Неге десеңіз, солдар Жансейітпен жұмыс істеп, саған көптен көп рахмет. Неге десең, кеше өзінің тойында қалай көп көмектесті. Ал енді соңғы кездерде мен өзім куә болдым, какие красивые песни рождались. И вообще я хотела вниманию гостей, особенно четвертому столу, сказать, сегодня здесь в зале, благодаря Жансеиту Нашкеновичу, сегодня весь цвет культуры Буландынского района. Давайте аплодисменты. Люди скромные, сказать о себе не могут, поэтому я говорю, это лучшие тамада, лучшие ведущие, лучшие солисты, лучшие добристы. Это лауреаты всевозможных областных, я уже не говорю о районах, республиканских конкурсов. Это все благодаря тому, что это все друзья, коллеги Жансейита. Тілектеріңіз қабыл болсын, құрметті тілек иелері. Мына енді тағы бір келесі тамаша Жансейіт Түкібаевтың шығарған осы Бұланды ауданына шығарған тамаша әні бар. Сөзін жазған осы жерде отырған жаңағы асабаларыңыз біздің Майканың Бұланды елінің азаматы ақын Жайнарбек Заңдыбай. Орнынан отырып қойсаң, асабаларың жаңа сөз сөйлеп жатқан мінекей тілші, біздің журналист
сол сөзде жазылған әні Жансейіт Түкібаевтың «Құтты мекен Бұланды». Бұландинцы для вас, гимн Бұландинского района. Танцуем же! Ну, немного скажу, как Карабосовым Куттыносына. Я хочу поздравить вас с таким знаменательным днем. Вообще, вот у нас не было Джинсеита в Буландах, у нас не было гимна, потому что они из 14 областей Казахстана, ни один областной центр не имеет гимна своего. Джансейт появился гимн. Куаныш появилась на улице спортивной, и сейчас теперь две красивые женщины всего лишь на улице спортивной. Куаныш и моя жена, больше нет. Она идет только своим видом, дарит радость людям, что красивая женщина идет. Ну, Бог у нас, говорит, Бог создал прекрасно, чтобы любоваться. А Джансеит, у него еще и профессия такая, он людям радость дарит. Своей работой, своими песнями. Come
Айлана мен Айдананың бір жасқа толған тұсаукесер тойы қайырлы болсын. Екі қыздың өмірдің биік белестеріне көріне берсін. Қыздар қылықты, шуақты болсын. Анеля үшеуі, Анеля менің қызым. Маған соса жаман болмайды деп жаңа айтатын өздері белектен маған соса жаман болмайды. Мендей болсын Анеля қалған екі қызымда. Біздің Жансейіт бәрі рұқсат болып келмесе қуаныш осының бәрін жасап есеміз. Бұл Жансейіттің де арқасы, Жансейіт композитор өзіміз. Құдайға рахмет. Всегда оказывает материальную, моральную помощь оларға. Сіздер осы, сіздердің арқаларыңызда осы той өтіп жатқан. Рахмет сіздерге, ауылға келген сіздерге рахмет. Екі бүгінгі періштемізге бір ең жылы сөздеріңізді айтып жіберіңіздерші. Шыныңыздар ма? Сізді ғана аға. Қане, мынау Жансейіт пен Қуаныш әлі қарап тұр сіздерге. Екеуіне бір өмірлік не тілейсіз екеуіне? Ақ жолдарына мынау. Қане. Шыныңыздар ма бірдеңе? Жоқ дейді, ал қане. Söylesindер отыр, ал кет. Не тілейміз? Шешеп қойын дейді, ой, бәрекет. Ағалы, мынау сіз асықпай сөйлесеңіз де болады. Сізді асықтырмаймыз, ауызыңызда сілекеңіз ағайын деп тұр ойын, бәрекет. Ал ендеше, мынау, қане Жансейіт пен Қуанышқа ең жылы сөзіңіз, қане. Не тілейсіз екеуіне? Ой, ал. Азаматша болсын. Осы келген қонақтарға бәріңізге денсаулық тілеймін. Алыстан келген қонақтарымыз бар. Әрқашанда сапарларыңыз оң болсын дегім келеді. Мен көп тілек айта алмаймын. Бәріңізге денсаулық тілеймін шақырғандарыңызға. Енді мен де бір-екі ауыз тілек айта кетейін. Сөз сөйлейін, сөйлеуге шамам бар да, сәтті қылсын басылған қадамды алға. Бұл Жансейіт шынымен текті екен ғой, төріне таптатпаған жамандарға жаратқан қос періште ұсынды ғой, басқадан артық қылып бағаңды алла деп бір қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Бәрекелді, Құдайым күнді осындай жиын қылсын, жолықпай жолдарыңнан қиын бірсін. Дүбірлетіп той жасап жатырсыңдар, Тәңірім ұзағынан сүйендірсін деп қойыңыз. Бәрекелді, ал енді мынау қыздарымыз Анеля, Айлана, Айдананың дені сау болсын, өмір жасы ұзақ болсын. Бұлайым осы баршамызды, ата-анасын, ата-әжесін тәтті балдай қылықтарымен қуанышқа кенелте берсін. Өмірде еш қиындық көрмесін. Бүгінгі алғашқы қадамдары құтты болсын, қадамдары оң болсын. Жаратушы қолдап жүрсін. Бақытты той дастарханда кездей, баршамыздың дастарханымызда осындай той болсын. Аумин, рахмет.
тұсаукесер мынау қырқынан шығайын. Бір мамкасы, міне ботагөздің қалтасы. Мынау Айгуляның қалтасы, вот она сидит, вот. Вторая мама. Айгуля, покажитесь нам. Айгуля, покажись, пожалуйста. Вот, видим все. Ну, видно моих девчат. Ну, и там. Тарас, я тоже там была, между прочим. Мы вместе пили, да? Да. Если что. Так, ну, алтарем подружкам Даха. Даха, где ты? Вот она, Даха. Вот, это сюда тоже. Ага. Себе. Мы на умении там. Тут есть подарок, это потом, в последнюю очередь. Южанин. Южная Корея, Северная Корея. Подарок. Северная Корея, Южная Корея подарок. Алдамыздікі өзіңіз бересіз, өздер достырында кім бересіз, соны өзіңіз бересіз. Хорошо? Я первая. 102. 5 у кого? У меня. 4 у меня. Болды. Штрафной екі. Ерлана. Енді бір рат бұл. Бір удар бар. Айттым ғой. Пакетті көрейінді. Ой, қарған ба сен неме? Көке. Не болды? Бір жете ма жоқ, жалғыз соғыс. Ағасы әкелін қайына сатып бірейін. Қонақтар шатшы, қонақтар. Қолыңда орда ма ана? Біздің шаруамыз осы. Сәл ғана өтіп, оларын бірге дейсің. Шешесіне. Міне екі қызға, екі сырға. Пожалуйста, смотрите. Мой подарок. Обязательно выпьем сейчас до полного и до дна. Всем у нас дальше, чтобы всем поровну было, девчата. Ну ничего, Бұрын естігендім, сүйекті сындыру, ол да өлер, жастырықта болды қаншама жігіттер, қаншама кісілер өздерін сынап көрді. Ал енді сол өнер сайысында, дәстүрді қайта жаңғыртқан сайыс болды бір айтқанда. Енді Құдаға рахмет, Құда енді білмеймеді, қалай екен. Басында сол сындырмады. Мен ойлаймын, сол өнердің қолығы ақшаның көбейгенді-ау деймін. Сол ақша көбейген кезде Құда шықты, соңынан бұрып сындырды. Жалпы сізде жаман нәрселер солай сіздің отбасыңызда, Құда қаласа Жансейіт пен келін Қуаныштың отбасында сондай кемшіліктер сына берсін, келмесін. Тек қана дастархан қуанышқа жайылсын. Енді сонша елден кетіп тұрғаннан кейін, мына оңтүстіктен келгеннен кейін, мына бауырларының атынан, өз атынан айтарым, Жансейіт пен Қуаныштың отбасына, Құдағи сіздердің отбасына, осы отырған кісілердің баршасының отбасына біздің тілеріміз тек қана сәттілік пен жеңістер. Ендеше мынау Анелиямыз осы әнге билет бермекші екен. Сіздердің құрметтеріңізге әрине бұл әнді Жансейіт өзі айтады. Armanında
тағдырымдап өтейік. Мынау екі бүлдіршін дүниеге келді. Осы торды арнайы алдырғаннан кейін шаңырақтарыңызда қос бүлдіршін болсын, жығысты болсын деп барлықтарыңыз ауыз тигіздер. Осы шапалы қайдай шу қайдасы қайда? Бәрекелді, құрметті ашылы келіншегі жақындарыңыздар, бәрекелді. Жақсы қуаныш, сендерге осы тойларымен балаларға денсаулық дейміз, ауырмасын, тек қана үйге қуаныш әкелмесін, осындай жақсы концерт Поздравляю ваших детей, чтобы они росли вам на радость, выносили всегда радость вам, чтобы такие люди, как вы, всегда были хорошие, веселые, чтобы ваши семьи Kızarıp жақсы yersek kalgan kezdi. Әрқашанда аман болсын қазақ елі, көңілді көтеріп алып қалған кезде. Тойымыз тойылмасын деп айтайын, жөнімізден қуаныш ай болған кезде Бәрекелді, өркендеріңіз қала қойыңдар, ала олды тойдың Наблюдала за залом, приглядела девушку с красивой прической. Одевайте шляпку, выходите со мной. Аплодисменты даме с красивой прической в нашем зале. Красивой прической. Я вам тоже вручаю вот такую шляпку. И найдите обладателя для этой шляпки на нашей вечеринке мужчину с самым большим животом. Аплодисменты большому животу! Можно пощупать, подойти. Самая шикарная грудь из Казахстана такая. Ищет? Самая шикарная грудь. Не моя, я не участвую. Моя грудь, выходите сюда. Хороша. Самой лысой головой. Лысая голова на нашей вечеринке, пожалуйста. Выплясывает, вызывает. Видите как? А вы на лысой голове? О, блин. Я вам тоже вручаю шляпку. И найдите обладательницу для этой шляпки самые шикарные губы на нашей вечеринке. Я не знаю. Молодец! Дала поцеловать? Поцеловать дала? Дала. Итак, уважаемая мисс сексуальные губы на нашей вечеринке, я вам тоже вручаю шляпку. И найдите обладателя для этой шляпки самые шикарные усы. Самая короткая мини на нашей вечеринке. Девочки, коленки оголили. Девочки оголили коленки. Самая короткая Боже, самая короткая мини. Аплодисменты, пожалуйста. Покажите коленки.
ничмо. Ничмо, мачо. Ну твой, конечно, твой, я не сомневалась. Ну, мачо, уводи за собой. Аплодисменты поддержали? Руки на талию впереди стоящего, на талию. На талию. Талию. Руки опустили на бедра. На бедра. Поехали, на бедра. Вот. Так, стоп, Джонси, стоп. Я сцепочку проверила. Так, поехали. Джоник, поехали. Хорошо. Молодцы. Еще кружочек, поехали. Так, стоп, Джонси, стоп. Положили. Так, кто не держит? Света, он где попало держит? А где у него попало, Света? Куда у него попало сейчас? Он держит где попало, говорит. А куда у него попало сейчас? Джоник, стоп. Теперь нашли грудь впереди стоящую. Грудь впереди стоящая под руками. Грудь вот здесь. Света, у него грудь вот здесь. Что вы зажали свои... Так, стоп, Джоник, не пойдет дело. Что вы рукой прикрыли, как на рентгене? Кабинет рентгена встала. Юра вообще за грудь не держит. Юра вообще... Вот. Юра отлично держится за грудь. Это легкий экстаз на вашем празднике, уважаемые гости. Жатып ақын жерден ойлансаңда, табылмасын жерде ағалар ай. Жер жарып көктерге айналсам да, алдында ағалар тұрғанда, жаманды жолаған қуғанда, өмірімізге алғанда, жүректе ешбір қаймықпай асамыз қиялымыз қалғанда. Boğulağım anneyle, Gırşuağım anneyle, Can kuvatım anneyle, anneyle. Boğulağım anneyle, Gırşuağım anneyle, Can kuvatım anneyle, anneyle. Не айтамыз, рахметтен басқа айтатынымыз жоқ, шын айтқанда. Сыйлап келіп отырсыздар. Көп сіздерге рахмет. Біріншіден үлкендерге рахмет айтамын осы. Елдегі ауылдан келіп жатыр. Серік ағама, Құсбек ағама отырген. Барлығыңызды аттап айтпай қойыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Достарыма рахмет, коллектив. Енді тойдың өтуі айтады ғой жаңағы. Тамадыға неге байланысты, тойдың жақсы болуы, мысалы, ол бәрі өз қуанышпен өзімізге байланысты, ата-енемен байланысты. Рахмет сіздерге. Бүгін ата-енем көмектесіп, осылай бәріміз жаңағыдай көптің қалай айтатын еді, көл болады. Сол сияқты көпшілікке бүйтіп жатқан той, барлықтарыңызға рахмет. Осылай тойда кетсек, екі қызым өсіп өніп, екі қызым емес, үш қызым көп қосыла берсін. Артынан сендер той бола берсін.
осылай бәріміз тек жақсылықта қуанышта келсек, рахмет туыстарға, сыйлап келіп жатқан, шүйшеден келіп жатқан иә, бәріне рахмет. Ал енді қуаныш өзі айтып қалған, мен ұмытып кеткен адам кісілер болса, барлықтарыңызға жалпы. Той жақсы өтті, өзіме ойлағам. Осы тойға тағы да еще келетін қонақтар болса Алматыдан, актерлар, олар келмей қалды енді. Жұмыс бабымен байланысты. Бәрі жақсы өтті, олар келмесе де ойдағыдай өтті деп өзім ойлаймын. Рахмет. Құрметті қонақтар, көптен көп рахмет. Бүгін біздің тойымызға келген менің қыздарыма дейтін зор денсаулық, үлкен қыз сақалды қыздарым, әдемі қыздарым болып өссін. Біріншіден Малка мен Бақаға үлкен рахмет, Қанағама үлкен рахмет, бүгін алыстан келген. Всем хочу сказать спасибо, рахмет. Надеюсь, что той бүгін жақсы өтті. Лена Рагусина, рахмет. Спасибо, Лена. Меня всегда поддерживаешь. Нашим членам и нашей компании, нашим друзьям. Спасибо большое, что вы пришли нам в гости. Болған жеп, кімдер әкелді? Өдірбек ағамдар, ана өйтті. Ақсыз қалып кетті, Аша достарым мына, жауғандық, өзім көреді бол. Мынау жас ет бірлеп той жүргізіп, екі қызым деп қыздарына шатасып жатыр. Үшінші рет той жүргізсе не болады деп тұрмыз. Бәрекелді, осы шатастыратын дәрежеге жетсін, бәрекелді. Той қыласын жансейді.